Жемқорлықпен күресу бағытында өткір ой айтып, талай қылмыстың алдын алуға сүбелі үлес қосқан үшін нысана бағдарламасы марапатқа ие болды. Бүгін Нұротан партиясы бақ өкілдері арасында жыл сайын ұйымдастырылатын сайысты қорытындылап, үздіктерді құттықтады. Басылымдар арасынан жүлделі орынды ОК, Мегаполис, Егемен, Қазақстан газеттерінің тілшілері иеленді. Ал телебағдарламалар ішінде Қазақстан ұлттық арнасының апта кейзет, 31-ші арнадағы Час Бендитского сынды жобалары үздік деп танылды. Бұл ретте 7-ші арнадағы нысана бағдарламасыдан көш бастап тұр. Жалпы жемқорлықпен менің ойымша әр қазақстандық, мысалы сізбен біз күресуге мүдделі болған жағдайда ғана бұл індеттің көзін жоюға болады, немесе ықпал етуге болады ең құрығанда. Осы саладағы өз жұмысын, мысалы үшін 7-ші арна, оның ішінде нысана бағдарламасының ұжымы әрі қарай жалғастыратын болады. Ал бүгінгідей марапат әрине біздің еңбегіміздің еленгенін бір көрінісі, сондықтан да бұл бізді тек қана осы саладағы қызметті жандандыруға ынталандырады деп ойлаймын. Биылғы байқау үздіктері елдің 16 аймағынан жіберілген 228 материал бойынша таңдалды. Оның 168-і баспасөзде жарияланса, 34-і бейне сюжеттер. Журналистердің арқасында көп мәліметтер жарияланады, айтылады, баға беріледі. Біздің мынау жемқорлар қорқатыны осында жариялатан қорқады. Өйткені сол үшін біз мынау ақпарат құралдарының өкілдеріне осында қолдау көрсетеміз.